Саламатсыздар ма? Мен дәрігер хирург Каширов Нұрәлі Нұржанұлы. Бүгінгі ми күніне арналған кішігірім ми жайлы деректерді айтып кетсек. Дүниені танып зерттеуден бастағалы бері қазіргі күнге дейін зерттеп толық түбіне жете алмаған үш зат бар. Біріншісі ол аспандағы ғарыш, екіншісі мұхиттың асты, үшіншісі ол өзіміздің тірі жандардың миы. Ми адам салмағының негізі 2% ғана құрайды жалпы. Яғни ол орташа есеппен, яғни егер салмағын айтатын болсақ, 1 килограмм 300 пен 1 килограмм 400 граммның арасында. Бірақ сондай кішігірім ағзадағы сондай кіші ғана бөлігін ала отырып, ол бүкіл ағзадағы пайда болған энергияның 20%-ын талап етеді. Яғни ол тыныштық жағдайда деректерге сенім болса 10%, ал егер біз жаңағыдай қатты мидың өзі жұмыс істеу уақытында, ой түйірім барысында ол 20-25%-ға дейін энергияны талап етуі мүмкін. Келесі дерек, ми қанша бүкіл денедегі затты құбылыстардың бәрін реттеп отырғанмен де өзі ауруды сезе алмайды. Біздің әрбір ойымыз, істеп жатқан нәрсеміз, оның бәрі мидағы процесс, химиялық процесстер. Бұл жердегі гормоналдық өзгерістер, бұл жерде электролиттердің алмасуының арқасында, осы импульстердің тууының арқасында бізде ой түйіндайды, қимылдар жасаймыз, және өткенде болып жатқанда болжамдарды жасай аламыз. Қазіргі таңда егер мидың жұмысын салыстыратын болсақ, ол бүкіл дүниедегі әлемде мен деген компьютерлармен де жылдам жұмыс істейді. Келесі жағдай, ол миға әсер етсең, денең өзгереді деген мүмкін не бар сөз бар. Яғни өзгелердің жаңағыдай ой қарасын, жаңағыдай өзінің ұстанымдарын өзгерту арқылы денсаулықты өзгерту, денсаулыққа жақсы ықпал етуіміз мүмкін. Ықпал ете аламыз. Яғни ол спортпен шұғылдану, жаңағыдай күнделікті жаңағыдай іздену, зерттеу. Келесі дерек, ол әрбір ой химиялық реакция деп айтып отырмын. Бұл жерде қазақта жақсы сөз бар, жақсы ой жарым ырыс деген. Яғни барлық болып жатқан жақсы ойлар, жақсы бұл реакциялардың бәрі оңтайлы электролиттердің алмасуына байланысты пайда болып жатады, және гормондардың өзгерістеріне алып келеді. Яғни бізде мида кейбір гормон қуантатын және де жақсы көңіл-күйге бөлінетін, кезінде бөлінетін гормондар бар. Солардың стимуляциясы арқылы адамның көңіл-күйі көтеріледі. Бұл деген өте қуанышты жағдай, қолайлы реакциялардың бірі болып саналады.